Шойын мен болат құбырды пластикке ауыстырады. Осылайша кальцевой көшесінің тұтынушыларын жаңа су өткізгіш желіге қоспақ. Ауызсумен қамтамасыз ететін монополист келесі жылы прогресс көшесіндегі құбырларды жаңартуды жоспарлап отыр. Құбыр бойын қалпына келтіру нәтижесінде аппараттардың санын азайтып, аудан тұрғындарын ауызсумен тұрақты қамтамасыз етуге мүмкіндік туады. Бүгін екінші күн қараған су компаниясының бригадасы кальцевой тұйық көшесі тұрғындарының үйлерін жаңа су құбырына қосу жұмыстарын жүргізуде. Қолданыстағы су желісі 50 жылға тарта пайдаланылғандықтан, бұл күнде тозығы жетіп жарамсыз күйде. Сумен қамту сапасын жақсарту үшін ескірген болат құбырларды пластикке ауыстырды. Тамыз айында біздің компания тарапынан диаметрі 63 болатын жаңа полиэтиленді құбыр жолы төселді. Ол құбырдың ұзындығы шамамен 368 метрді құрады. Қазіргі таңда бригада осы бағытта жұмыс атқаруда. Біз 25-ніне дейін аталмыш участокты жалғау жұмысын аяқтауды жоспарлап отырмыз. Коммуналдық сала қызметкерлері мұндағы жұмыс жағдайы оңай емес дейді. Жүрер жолтар, құбыр желілері орныққан, құдықтар жылдар бойы топырақпен бектіліп тасталған. Көп жағдайда мұндай сумен жабдықтау жүйесін қолмен қазып алуға тура келеді. Өйткені тар жолда ауыр жүк көлігі айналалмайды. Әрі маңайда басқа да түрлі коммуникациялық желілер шоғырланған. Оларға зақым келтірмеу үшін абайлық таныту маңызды. Сегодня Михайловский участок водоснабжения. Бүгін Михайлов сумен қамту участогі бойынша жаңа су өткізгіш желіні іске қосу жұмыстары жүргізілуде. Кальцевой тұйық көшесінде нөмірі 1-ші үйден 38-ші үйге дейінгі аралықтағы құбыр жолы. Бұл жерде желінің ұзындығы 400 метрді құрайды. 90 айында ғана кальцевой көшесіндегі су құбыр жолында 5 мәрте құбыр тесіліп, су ағу олқылығы тіркелген. Мұндай келеңсіздіктер сумен жабдықтау жүйесіндегі гидравликалық режимнің бұзылуына әкеледі. Енді су өткізгіш жаңа учаскесін іске қосу жағдайды түзетуге мүмкіндік береді, дейді компания өкілдері. Алайда бұл аумақта кальцевой тұйық көшесіне су жеткізетін прогресс көшесіндегі құбыр жолын жөндеу қажет. Там водопровод у нас эксплуатируется 69. Ол жерде су өткізгіш желі 1969 жылдан бері қолданылып келеді. Жөндеу бағдарламасы шеңберінде келер жылы осынау құбыр жолын жаңартамыз деп жоспарға енгіздік. Шамамен ұзындығы 300 метрдей. Ал диаметрі 160 болатын құбыр жолын полиэтилен құбырларға ауыстырамыз. Айта кетері, кальцевой тұйық көшесіндегі жаңа су құбыр желісі жеке секторға тиесілі 36 үйді сумен қамтамасыз етеді. Желіні жекелей учаскелер арқылы пайдалануға бермек. Бүгінде бұл шаруаға Михайлов сумен жабдықтау цехының 2 бригадасы жұмылдырылып отыр. Бақыт Күлматова, Оксана Митюхина, Николай Шевелев, 5-ші арна.